Қытайлық қандасымыз Сердіхан Шәріпханұлы арнайы дипломы болмаса да, дәрігерлер жазалмаған аурулардың бетін қайтарған. Өзі дәрі-дәрмек жасап, науқастарды емдеп, Қазақтың байырғы халық медицинасын өзге елде дамытып жүр. Сердіхан Шәріпханұлы жастайынан шипагерлік өнерді игеруге ынтық болып өскен. Мал бағып жүріп, ауруға шалдыққан аша тұяқтыларды өзінше емдеп жазуға машықтанған. Бірде абайсызда жығылып, иық сүйегін сындырып алады. Тәуекелдеп, өзін өзі емдеп шыққан. Сол кезден бастап шипагерлікпен айналысуға шындап кіріскен. Мен тамыр ұстамаймын. Бұйтып ол өтірік айтпаймын. Адамның бетіне қарап, суықтарын айта аламын. Енді анау грежі болған, мысалы, черше ондай-мындайларда оны аспап арқылы, қарағағаз арқылы көрем. Сынықтарды да сол қарағаз арқылы көрем. Бүгінде Сердіханды алыстан арнай іздеп келетіндер көп. Олардың айтуынша, Тарбағатай өңірінде ревматизм, менингит, сүйек, буын және түрлі ісік ауруларын емдеуде Сердіханға ешкім теңдесе алмайды. Айнұр есімді келіншектің қызы сүйек туберкулез ауруына шалдығып, небір қытайлық дәрігерлердің алдынан өтіп ем таба алмаған. Айлап жазалмаған ауруды Сердіхан 8 күнде бетін қайтарды дейді. Жүрелмей келген тұра алмай жүрелмей. Екі айдан, төрт күннен бойын содан жүрелмей жара шығып. Еметкен ойын 5-6 күннен жүрді балам. Әзірейлік қол жазылды. Бұл сүйге де рахмет айтамыз ауыз енді. Қаза аяғын ауырмай ма? Ауырмайды. Ризасын ба? Ризамын. Көп-көп рахметімді айтам. Бұл Сердіхан Шәріпханұлының ауласы, яғни үйі. Үйдеген атауы ғана әуелде бұл аурухана. Мына жерде аурулар палатасы, мынау диагностикалық бөлмесі, ал мынау ем қабылдайтын орын. Сердіхан бар ауруды бірнеше табиғи элементтерден тұратын бірақ дәрменен дейді. Оны өзінің тапқырлығымен жасаған, әзірше атауы жоқ. Қолында арнайы диплом болмағандықтан дәрісіне патент ала алмай жүр. Ойдағысы оңға басса, дереу атамекенге оралып, Қазақтың ежелгі халықтық медицинасын қайта түлетуге атсалыспақшы. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, ұлттық арна, Шыңжаңнан.